2019 жылдан бастап еліміздің барлық мектебінде физика, химия, биология және информатика пәндері ағылшын тілінде оқытыла бастайды. Оған дайынды қазірден басталған. Қарағандыда алғашқы 54 ұстаз 4 ай бойы ағылшын тілінен дәріс алып емтихан тапсырды. Енді қорытындысы бір айда белгілі болады. Ерекшелігі, бұл сертификат тек бір рет қана беріледі, әр жыл сайын қорғап тұрудың қажеті жоқ. Өрлеу мұғалімдердің біліктілігін арттыру институты алдағы уақытта өңірдегі барлық ұстаздарды оқытып шықпақ. Ол үшін әлемдегі алдыңғы қатарлы оқу орындарымен келісім шартқа отырыпты. Алғашқыда ағылшын тілін мүлде білмей келген, тіпті әріптерді де танымай келген арамызда ұстаздар болғандында, ал қазіргі уақытта олар біраз деңгейлерін көтеріп, өз пәндерін осы ағылшын тілінде жеткізуге дайын болды.